өңірлік коммуникациялар қызметінің ақпараттық алдына қош келдіңіздер. Добрый день, уважаемые журналисты, мы начинаем сегодняшнюю пресс-конференцию. Бүгінгі баспасөз мәслихатымыз су тасқыны кезіне жергілікті атқарушы органдардың дайындығы туралы тақырыбына өтеді. Бұл туралы толық ақпаратты бүгінгі спикерлеріміз айтып береді. Таныстырып өтейін. Бурабай ауданы әкімінің орынбасары Жапай Бақтыбек Бекенұлы және Бұланды ауданы әкімінің орынбасары Смағұлов Ораз Қайыркенұлы. Құрметті Бақтыбек Бекенұлы, сөз тізгіні өзіңізде. Рахмет. Қайырлы күн, құрметті брифингіге қатысушыға. Бурабай ауданының аумағында 2024 жылғы су тасқыны кезеңіне дайындық жазғы кезеңде басталды және қазіргі уақытта дейін жалғасуда. Ауданның әкімдігінің 2024 жылғы 22 ақпандағы қаулысымен Бурабай ауданының аумағында көктемге кезеңдерде тасқын суларды дайындау және апатсыз өткізу жөніндегі іс-шаралар жоспары бекітілді. Оған тұрақты негізінде орындалатын 23 іс-шара кіреді. Сондай-ақ аудандық жедел штабының құрамы да бекітілді. 2024 жылға аудандық бюджеттен төтенше жағдайлардың алдын алуға және жоюға 13 миллион теңге бөлінді. Шұғыл шығындарға резервтен 50 миллион теңге, төтенше резервте 50 миллион теңге көзделді. Жолдарды қысқы кезінде күтіп ұстауға және қарды шығаруға 140 миллион теңге қарастырылды. Подготовка к паводковому периоду 2024 года на территории Бурабайского района начата в летний период и продолжается по настоящее время. Постановлением Акимата района от 22 февраля 2024 года утвержден план мероприятий по подготовке и безаварийному пропуску паводковых вод в весенние периоды на территории Бурабайского района, который включает 23 мероприятия, исполняемых на постоянной основе, а также утвержден состав районного оперативного штаба. На 2024 год из районного бюджета на предупреждение и ликвидацию ЧС было выделено 13 миллионов тенге на приобретение ГСМ, мешкотар, аренду спецтехники, приобретение мотопомп и прочих товаров и услуг. На резерв на неотложные затраты заложено 50 миллионов тенге. На чрезвычайный резерв предусмотрено 50 миллионов тенге. На зимнее содержание дорог и вывоз снега предусмотрено 140 миллионов тенге. На сегодняшний день акиматом района заготовлено 15 тонн ГСМ, 10 тонн дистоплива и 5 тонн бензина. И 2000 штук мешкотар, заключен меморандум с ТО «Луцк» на поставку 1000 тонн инертного материала на случай ЧС. А также ведется закуп 3000 мешкотар и 300 тонн инертного материала. Акиматом района централизованно заключен 15 меморандумов на обеспечение инертным материалом ГСМ, продовольственным товаром, питанием и проживанием в случае возникновения ЧС на соответствующие административно-территориальные единицы района. Вопрос по пропуску паводковых вод на территории района рассмотрен на заседании районной комиссии по предупреждению и ликвидации ЧС и заседаниях акимата района в феврале текущего месяца, феврале и марта. Для проведения противопаводковых мероприятий имеются силы и средства в количестве 96 человек и 55 единиц разной техники и 12 мотопомп. В рамках республиканских командно-штабных учений «Коктем-2024» в период 8-9 февраля текущего года проведена проверка готовности органов управления, смотр готовности инженерной, спасательной, водооткачивающей, вспомогательной техники, мотопомп с рукавами и прочего оборудования, привлекаемых для проведения мероприятий по предупреждению и ликвидации чрезвычайных ситуаций. На территории Бурабайского района имеется 4 гидротехнических сооружения. Из них пруд-накопитель «Щучинские городские дачи» находится в республиканской собственности, Веденовская плотина в коммунальной собственности области, Фроловская плотина и Кенесаринское водохранилище в коммунальной собственности района на балансе отдела ЖКХ. В целях снятия угрозы подтопления населенных пунктов и инфраструктуры все плотины опорожнены и переведены в транзитный режим. Веденовская плотина расположена у окраины села Веденовка в устье реки Аршалы. Введена в эксплуатацию в 1970 году. Проектный объем водохранилища составляет 10 миллионов метров кубических. Фактический объем на сегодняшний день 3 миллиона куба. Сброс воды нерегулируемый, то есть автосброс отсутствует и осуществляется через водоотводное русло. В настоящее время наблюдается глубокий размыв тела дамбы со стороны сброса в результате бокового притока в паводковые периоды прошлых лет. Ширина дамбы между размывом и водохранилищем составляет 2 метра. В основании тела плотины наблюдается дренаж воды из водохранилища в русло.
Для снятия угрозы размыва и подтопления жилых домов села Веденовка в период 20-х годах, 22-х годах акиматом Бурабайского района проведены инженерные работы хозспособом по расчистке и углублению обводного канала. Бахтабек Бекенулы, ахпарат үшін рахмет. Ораз Қайыркенулы, сөз сізгіні өзіңізде. Бұланды ауданының су тасқынына қарсы шаралардың 25-ші ақпаннан басталды. Содан бері өзіміз штаб құрдық. Штабта бүкіл план мероприятия дейміз, жоспарларды қабылдандық, бекіттік. Бүгінгі күні аудан бойынша қауіпті жағдай бізде мынау Иванковский плотина дейміз, и сосын Прохоровский дамба. Екеуі де Иванковский плотинаны былтырғы жылы қауіпі өте үлкен болғаннан кейін оны транзитный режимге қойды. Скрывать это обводной каналмен бүгінгі күні онда су жоқ. Ну, бірақ та қауіп мүмкін болуы. Сондықтан біз онда инертный материал и халықтарға мынау Иванковка несіне сирена сигналын қойдық. Халықтардың тұрақты жерлерін дайындадық. Мал шөбін дайындадық, если қауіп төніп қалатын жағдайда басқа жаққа көшіру үшін. И халықтардың тұрар орындарын барлығын дайындадық. Сол ауылда больницаға баратын, аяғы ауыр адамдар медицинамен керек, медицинаға көмек керек адамдарды список бойынша заранее ол ауылдан алдық. Аламыз деп болжап отырмыз. Осы балықты не наурыздың өтісімен ол адамдарды уже эвакуировать етеміз басқа жаққа. Сондай Қаразоқ ауылында Прохоровский плотина, Қаразоқ ауылынан Байтас Бурабай ауданынан келген су біздің Қаразоқ ауылын басып өтіп, алдыңғы жылы бір адам содан қаза тапқан. Бірнеше жылғы тәжірибелер арқалы қазір ол ауылда да жаңағы айтқан Иванковкадағыдай мероприятия жүргізіліп жатыр. Айта кетейін, Прохоровский плотинаның несі тело плотинасы аварийное состояниеде. Осы буквально 15-16 күні тяжелый техниканы қоямыздағы инертный материал разрабатывать етіп, астындағы где просачивать ететін жерін усилить етеміз. И дополнительно былтыр 10-12 метрдей обводной каналын ашқамыз, биыл 30 метрге дей тағы 10 метр дополнительно ашамыз. Мынау каждый судың бойындағы орналасқан ауылды мекендер Колоколовка, Прохоровка, Вознесенка, Иванковка, Ерголка, Капитоновка, Журавлёвка, сол ауылдарында ставим блокбасты. И судың мөлшерін сағат сайын центр штабқа хабарлап отырады. Штаб создавать еткенде каждый ауылдық сельский округтарға ответственный біз госслужбада жүретін адамдардан честен совместно басшыларды тағайындадық. Сол басшылармен связь ұстаймыз. Ал екінші вопрос бізде мынау бар Вознесенский сельский округ, Вознесенка ауылында. Онда былтырғы жылы аварийный мостты алғамыз. Қазіргі уақытша жүретін жол салынған. Сол жолды несінде времени, конечно, неудобство болады халыққа. Халықтармен жиналыс өткіздік. Енді бір пока палық мероприятия өткізуші бір жұмадай, 10 күндей халық обводной немен арқалы через ұлтуған арқалы кетеді. Сонда шаралар жүріп жатыр. Қалада
қалада былтырғы алдыңғы бұрынғы су тасқынының нәтижесін қарап отырып, былтырғы жылы почти 1.5 километр ағаштан келетін суды отводный канал істедік. Енді биылғы жылы анау ағаштан келетін судың несі болмайды. Ал енді су қарды шығару бізде бүкіл туолар 12 туо қаланың ішінде, қана ішінде меморандум жасағанбыз. Ол өз күштерімен бірге птица фабрика, бота, элеватор, аскоп, барлықтары политерім, лымыза, чугунетен завод, олар барлық өз территорияларын қарларын шығарды. Бүгінгі күні бюджет арқала бөлінген 10 миллион теңге ақша барды. Сонымен шығарылып жатыр. Бүгінгі күні осы түгел есептегенде 45 мың кубтай қар шығарылды.